Қызылорда облысы сервистік нысандарды цифрландыру бойынша аймақтар арасында алғашқы үштікте. Бұл туралы облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев премьер-министр Әлихан Смайыловтың төрағалығымен өткен үкімет отырысында баяндады. Селекторлық жиында автокөлік пен жүк тасымалын және транзитті дамыту мәселесі қаралды. Ведомство басшылары мен өңір әкімдері атқарылған жұмыстар алдағы міндеттер жайлы хабарлама жасады. Облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев аймақтағы жұмыс барысын баяндады. Ол Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық автомобиль дәлізінің бойында орналасқан сервистік нысандардың 88.6% ұлттық стандартқа сәйкес келетінін мәлім етті. Жол бойында объектілердің барлығы интернетпен қамтылған. Жолаушылар үшін Google Maps пен Yandex карта жүйелері де жұмыс істеп тұр. Қазіргі таңда стандартқа сай келмейтін 6 кешен қайта жаңғыртылуда. Оның екеуі жыл соңына дейін пайдалануға беріледі. Қызылорда облысы бойынша Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық автомобиль дәлізінің бойында 53 жол бойы сервистік объектілер жұмыс жасауда. Онда 1050 адам жұмыспен қамтылған. Атқарылған жұмыстар нәтижесінде 47 объекті ұлттық стандарттарға сәйкестендірілді. Бұл 88.6% құрайды. Қазіргі таңда республика бойынша Қызылорда облысы бірінші үштікке кіреді. Мұнан бөлек жиында барлық деңгейдегі педагог кадрларды даярлау жөніндегі шаралар талқыланды. Әлихан Смайылов жергілікті жердегі кадр тапшылығын азайтудың тиісті өңірлік бағдарламасын әзірлеуді тапсырды. Үкімет отырысынан соң аймақ басшысы Нұрлыбек Нәлібаев мәжіліс өткізіп, күн тәртібіндегі мәселелер бойынша бірқатар сала жетекшілеріне тапсырма берді. 2023-2024 оқу жылына мемлекеттік білім беру тапсырысы бойынша техникалық және кәсіптік орта білімнен кейін білімі бар педагогикалық кадрлар даярлауға 400 грант бөлінді. Аймақта педагогикалық кадрлар даярлау бағытындағы жұмыстарды білімді ұлттық жобасы шеңберінде жоспарлы түрде жалғастыруымыз қажет. Бүгінгі күні облыста 3 жоғары оқу орны және 28 техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдары жұмыс істеп тұр. Жоғары оқу орындарында барлығы 40 педагогикалық мамандық бойынша 9000-нан аса студент білім алуда. Айта кетейік, өткен оқу жылында мұғалім мамандығы бойынша өңірдегі университеттерді 1856 студент тәмамдап, оның 1042-сі тұрақты жұмысқа орналасқан. Елдос Асан, Талғат Әлменов, Төреған Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.